14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санында көретіндеріңіз. Химиялық дәрі-дәрмектерсіз дертке шипа іздейміз. Көлек пішуді үйренеміз. Соңғы кезде қолданылатын химиялық дәрі-дәрмектерге қарағанда емдік өсімдіктерден дайындалған заттарға сұраныс басым. Дәрілік өсімдіктерден жасалатын дүниелер адам денсаулығы үшін өте жоғары бағаланатыны белгілі. Соның нәтижесінде бұл күнде фитотерапия айтарлықтай дамып отыр. Табиғи жолдарменен де ота жасамай, химия дәрі-дәрмексіз де емдеуге болатын тәсілдер көп. Қазір Қытай елінде, Қазақстанда да кеңінен тарап жатқан ұзақ тарихы бар ине салуменен нүктелі массаж жасау арқылы көптеген ауруларды емдеп жазуға болады. Мәселен, бізде қазір көп кездесетін омыртқа сіреспе аурулары және де омыртқа табақшасының сығылуы мен шемішек өсу крежа деп аталады. Иық буын аурулары, түрлі ревматизмдер, құяң жел. Бізде көбінде соқтың әсерінен нервтердің қызметінің әлсірегеніне байланысты инеменен нүктелі массаж өте пайдасы зор. Қан айналысын жақсартады, денедегі соқтарды шығаруға, зат алмасуға, улы заттарды ыдыратуға көмектеседі. Бізде оны ешқандай ота жасамай, ешбір химия дәрі-дәрмексіз де қалпына келтіруге болады. Отпен емдеу дегенді қалай түсінеміз? Отпен емдеу осы соңғы кезде 4-5 жылда кеңінен тарап жатыр. Бұл жалпы адамдардың денесіндегі арқадан суық өту, терлеп тұрып сыртқа шығып кетуге байланысты біздің ет пен терінің арасында жиналған суықтарды ыстық өткізу арқылы ыдырату. Бұл өте қарапайым. Адам денсаулығына ешқандай залалсыз, кері әсер етпейді. Және біздің арықтауымызға, денедегі жиналған артық майларды ыдыратуға, бет күтіміне де, беттеріміздің жылтырап жақсы болуына да көмек жақсы дейді. Және де ер әйелдердің аурулар, әртүрлі қабынулар суықтан болатын. Бұл отпен емдеу бізде әдетте 7 күн аралығында 10 күнге дейін енді әртүрлі ауруларға қарсы жасалады. Бұл тәсілмен қалай емдеуге болады? Біз көбінде адам баласы суықтың әсерінен бізде таманнан суық қармау біршама көбірек болады. Ал енді оған жасалатын емдеріміз булау тәсілі. Бұл булау тәсілі біздің ұзақ уақыттық тарихы бар қазақтардың ертедегі терге салу. Бізде қазір енді ол дамып булау тәсілдердің бірқанша түрлері шықты. Әдетте біз қазір қолданамыз булауды. Құрғақ булау, шөптерді қайнату арқылы денеге жіберу. Ол біздің барлық денемізден суық өтуден қан тамырлардың жиналып, қан айналысының кедергіге ұшырауына байланысты түрлі аурулардың келіп шығуына көмек жақсы дейді. Әдетте біз денемізге өткен суықты ет пен терінің арасынан қалай шығарамыз дегенде терлеп сыртқа шығарамыз, терлету арқылы. Енді бұл терлету әдеттегі жағдайда адамдар күн ыстық кезде және түрлі қабынудың байланысты болған кезде ғана температурамыз көтеріледі. Ал бұл терлету ол жаңағындай ешқандай адамға зиянсыз, денсаулығына да біз енді тек екі түрлі жағдайды ғана бұлауға түсірмейміз. Мәселен, жас босанған әйелдерді, сосын қан қысымы өте жоғары адамдарды, не сосын әлсіз адамдарды. Осылардың денсаулығы бұлауға келмейді дегенмен. Үй жағдайында қалай жасауға болады? Енді біз үйдегі жағдайда әдетте кешкісін қайнаған ыстық суға тұз салып арқылы аяғымызды малып ұйықтардың алдында жарты сағат. Бұның пайдасы біздің күні бойы шаршауымызды нерв клеткаларға қан айналысымға жақсартады. Және де өткен суықтарымызға өте көмегі зор. Одан кейінгі біздің пайдаланатын және де қол аяқтың қақсап ауруы, шаршау, кальций құрамдарының төмендеуі, түрлі мына жұтқыншақ бездердің қабынуы суық нәрсе ішкен кезде. Оған да жаңағы аяқты кешке қарай үйге тұзды суға салу пайдасы өте зор. Хиджаманы жылына қанша рет және қай мезгілде жасатқан абзал? Бізде қазіргі қан алу хиджама. Бұл жалпы негізі бізде
бір айда екі рет жасалуына да болмайды. Негізі ең жасалатын кездері, қанылатын кездеріміз көктем мезгілі. Не үшін дегенде, көктем мезгілінде адамдардың қан тасуы, жаңа қан қысымы бар адамдардың қандары көтерілуі. Және де адамдардың денесін майлы құрам басып, мысалы, қыста жеген ет өнімдері майлы тағамдарға байланысты. Және көктем мезгілде адамдардың дене қуатының әлсіреуіне байланысты. Бұл екі түрлі жағдайда адамға жақсы көмектеседі. Адамдардың денесінің зат алмасуын, қан айналысын жақсарту, тосылған жерлерін ашу. Және де қанның көбеюіне де қан алдырып тұру өте пайдалы. Минтотты көтереді, дененің зат алмасуын жақсартады, түрлі аурулардың болуының алдын алады. Киім тігу үшін алдымен оның ыңғайлы, жас мөлшеріне және денеңізге сай болуын ескеруіңіз қажет. Одан кейін сәнмен мата түріне мән береміз. Құрметті көрермендер, біз бүгін көйлек пішудің әдісін көрсетпекпіз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бүгін күнделікті киюге арналған көйлек тігетін боламыз. Ол үшін бізге орташа қалыңдықтағы мата қажет болады. Сонымен пішуді бастайық. Ол үшін матаны ұзындығы бойынша екіге бөліп аламыз. Матаның бүктелген жерінен алдыңғы бойды суретін саламыз. 8 сантиметр, 9 сантиметр белгілеп. Кеуде ені 16 сантиметр бізде. 44-ші размерде. Көйлек екі бөлшектен тұрғандықтан бірінші бөлшектің ұзындығы 1 метр ұзындықта. Ал енін шамамен 40 сантиметр аламыз. Сол 40 сантиметр белгілеп алған жерімізді қолтықтың біткен жерімен қосамыз. Кеуденің 25 сантиметр биіктігінде кеуде вытычкасын саламыз. Вытычканың ені 3 сантиметр болады. Алдыңғы бойда кеуде вытычкасын салатын боламыз. Оны салу үшін иықтығысынан 25 сантиметр белгілеп аламыз. Және жан тігіске қаратай 3 сантиметр енінде вытычканы сызып аламыз. Кеуденің вытычкасын біткен жерін белгілеп алу үшін екінші жағына түсіруіміз қажет. Енді алдыңғы бойдан артқы бойды пішіп шығарамыз.
дәл алдыңғы бой сияқты артқы бойды сызып аламыз да, тек ортаңғы тігісімен 1 сантиметр артық береміз. Артқы бойымызда дайын. Енді бұл көйлектің етегіне жолақша жалғанады. Оны біз матаның екінші түзу жағынан аламыз. Оның ұзындығы шамамен 6 сантиметр болады. Жеңіміздің ұзындығы 59 сантиметр. Он 7 сантиметр жеңнің ені. Және тағы 17 сантиметр қиылысы оның белгілеп аламыз да. Енді жеңімізде дайын болды. Жолақшамыз. Артқы бой. Және алдыңғы бой. Осымен көйлекті пішіп аяқтадық. Осы көйлектің тігу барысын келесі бағдарламадан көрсететін боламыз. Жіберіп алмаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.